сұрақ деген. Жоқ, енді жас мәселесі ол өте маңызды негізі. Ол мен үшін де... Қанша жас? 12 жас. 12 жас. 12 жас. Сіз кішкентайсыз ба? Иә. Қалай өлесің? Не өлесің, Бауыржан? Не айтасың? Да, айтам. Махаббат жасқа қарамайды ғой, бірақ дегенмен де 12 жас дейтін. Мен өзім... Кім көп сияқты ма? Өзіме салса, прям осы, Бауыржан, сен айтшы, сен айтсаң істеймін десем, мен өзім айтады деймін. 12 жас ол үлкен деп. Даже 12 жас, 12 жас... Ертең Құдай сақтасын, бірақ баламда бір 12 жас үлкен... Үлкен қызды алам деп атса, мен рұқсатын бермес деп мүмкін мен. Мен 12 жас. Үлкен менің көзқарасым, не, кім ләсіз қам, тағы не болып қалмасын, ары бері әңгіме бұжымыз ертең. Мен өзім көзқарасым жеке. Түсініп отырмын. Есіміңіз? Әділжан. Әділжан, сіз шынымен де қанша қыз бар басқа мысалы? Именно Ләззат ханымды ұнаттыңыз ба? Өзін атып келді. Осы Ләззат ханымның басқа қыздардан артықшылығы не? Не көрдіңіз бұл қыздан? Бүйтіп қараған кезде 12 жас үлкен болса да, осы менің жан жарым, болашақ балдарым анасы болады деген. Не қыр, не сыр байқадыңыз? Ерекшеліктерін алда да бір айтып кеткен болатын. Өте жаңа айтып жатырмын ғой, ақтота көрегенділігін, осы жерде артық әңгімесіз ешкімге қайтсам болады. Бұл жермен салыстырмай ақ қояйын, өйткені ұят болып қалар. Бұл жермен салыстырмаймын, жалпы қыз ретінде өзіңе жағымды дүниені осы кісінің бойынан көрдіңіз. Өзіме ұнаған қылықтары, сырт келбеті, өзін ұстауы, сөйлеуі, сөзі сырттай мен өзім ұнатып келдім. Қазір нешінші кездесу болып отыр араларыңызда? Үшінші. Үшінші ма? Шынайды сам, жоқ, біздер оның алдында. Төрт еді. Төртінші ма? Жалпы эфирге келдім. Қалай екен үлкен қызбен кездесіп көрген? Өте қайтсам ерекшеліктерді қызықтары көп. Кеше бір ауыз тілге тиек еткен болатын. Жас үлкен қызбен жаңағы араласқан кездесіп көрген ерекшелігі. Там телефон ақтармайды екен, телефон сұрап қатты жаңағы нетпейді екен. Одан кейін мына уақытта кездесеміз деп уақыт белгілеп барсаң тура сол уақытта шығып тұрады ғой. Керек десеңіз менен бұрын шығып күтіп тұрады десем де болады. Енді әрине бұл кісі де үйленгісі келіп жүрген кісі. Дұрыс қой, уақытын онсыз да біраз жерден кешігіп қалдыңыз. Күтіп әуре болмайсың да? Жоқ, шынымен де жас ерекшелік болса да сөзіміз жарасады. Соны байқадым мен. Ләззат, соны байқадым. Әділжан сені еркелететін секілді. Қызды құрметтеуі. Мен негізі өзім бір қиялдаған, бір сондай жігіт жолықтырсам екен, көңіл бөлетін, жұмыс, бәрінде де жұмыс бар ғой, жұмысына қарамай, уақыт тауып, қыздың бабын табатын, сондай адам, бірақ мен жас. Менің ойымша Әділжан ерте есейген ер азаматқа ұқсайды. Мүмкін бәрі жақсы болып кетеді шығар. Иә, бірақ мен сол ойлаймын да, жас ерекшелігінде бір нақтылап мақсат қою керек еді деп, бір просто мен қиялымда әрбір қыз армандайды деп ойлаймын, өзіне қандай жар кездестіргісі келетін. Мен де оны ойладым. Я, Гүлнар, может, сенде айтасын. Мен ол мүмкіндікті бер. Әділжан, сізге сұрақ, кешіріңізші. Сіз осылай ойлап отыр да қазір. Қыздың бойында мен түсінемін да сомнение бар, значит, сізге деген күдік бар. Егер де сол сіз төрт рет кездесуде оған дәлелдей алсаңыз, жоқ, жас айырмашылық маңызды емес, мен ой санаммен сенен үлкенмін және сені бақытты ете аламын. Саған үлгілі ер азамат бола алатынды дәлелдеген кезде ол қазір мына жерде отырып алып, мүмкін бірақ дегенді айтпайтын еді, нық айтатын еді. Жоқ, осы жігітпен бәрі жақсы болатын сияқты деп. Сіз не істедіңіз? Оған дәлелдей алдыңыз ба, бәрі жақсы болатын алдағы уақытта? Біз жас мәселесін талқылап жатырмыз, қымбатты көрермендер. Және бұл сұрақтың жауабын біз жарнамадан кейін естетін боламыз. Бізде жарнама, Еуразия бірінші арнасында. Жарнамаға кетпес бұрын Гүлеке сұрақ қойған болатын. Бұл сұраққа қалай жауап береміз? Жас мәселесі. Негізі жасым 26-да деп. Жоқ, мен Әділжанға сұрақ қойдым. Дәлелдей алдыңыз ба? Ұмытып қалдыңыз ба не айтқанымды? Біраз уақыт болды ғой. Біздер Гүлнар жас мәселесі туралы әңгіме айтып жатырмыз. Сен қазір күдіктеніп отырсың да? Мен өз өзіме сенімсізбін. Бұл жігітке емес. Мен саған болған жоғым, Ләззат. Сізге қойдым. Егер де жігіт бала сенімді болатын болса, жігіт болсаң жауап бер деген не болады? Жауап беріп кетейін рұқсат болса. Енді мен нақты ішіндегі Ләззаттың ішіндегі қазір жауабын айтып жатыр ғой жайменен. Нақты жауап бере алмаймын ғой, Ләззат үшін де жауап бере алмаймын ғой мен дәл қазір. Бірақ менің өз іс әрекетімді, өзімнің жасаған қадамымды мен айта аламын. Өзім қолымнан келгенін жасап жатырмын әлде де. Әрекетімді, көңіл бөлу, былайша айтқанда кездесу басталғалы, таныстық басталғалы бір күнде Ләззатты мен жай
қоңыраусыз да, телефонсыз да қалдырған емеспін әлі. Ләзат, басқа не керек? Мен айтайын ба, махаббат ештеңкеге қарамайды. Жасқа да қарамайды. Себебі өз көзімен көрген, әйелі 10 жас, 15 жасқа үлкен семьялар өте бақытты тұрып жатқан. Сондықтан да жасқа да ештеңкеге қарап керек емес негізі ойым өзімнің. Я, рахмет. Негізі айтып жатырмын ғой, жасым 26-да. Деп ойлап қалмаңыздар, енді 10 жылдан асып кетті. 26 атан. Мен жасы... Жоқ, шынымен 3-4... Ләзаттың қалжың қалай саң? 3-4 жасы... Ләзат ханымның қалжың асықпай отырып ертең көрсең болады. Мен де 30-ға. 7 жылдан кейін дегенде болады. Жоқ, почкін алып шығардың. Ләзат, Ләзат, бүйтіп әзілдей берсең, бүйтіп әзілдей берсең, бір күні әзілдің киесі ұрады сені, байқа, абайла. Сосын мен айтқым келіп тұрған Әділжанға, Әділжан сен айтасың да, бізде анандай, жақсыға бір арамызда анандай нәрсе жоқ, телефонға қарау, смс-терді, келмейді екен, смс-терді, оқымайды екен, телефон алмайды екен дегенге қарағанда, сен бір анандайға айтып отырсың да, бұған бір өзі ондаса не құлағы естімейді. Сапшенеге сені көзі көрмейді деген деп айтып отырсың да? Олай қылу емес. Сосын жаңа кімге сұрақ, Ләзатқа, кейбір жігіттердің мысалы балалығы көрініп тұрады ғой, қасында қаншама жас кіші екенін көрініп тұрады, әңгімесінен, жүріс тұрысынан. Мына жігіт қалай сізге, кішкентай екенін көрініп тұрады ма, жоқ әлде өзіңізбен құрдас сияқты ма? Жоқ, онда айта кетейін, әңгімеміз жарасады. Өзі де қалжыңға жақын екен. Ой өрісі өте жоғары деп айта аламын оны. Бірақ мен шын айтсам, өз-өзімді қасында оның әпкесі, өзімді үлкен екенімді солай сезінем, ол сырт көзге қалай көрінетін білмейм, бірақ сөзі де нық, өзінің мақсаты да айқын жігіт. Осындай жігіттер ол сирек кездеседі, шын айтсам. Негізі қызға көңіл бөліп, барын іс-әрекетін, іспен дәлелдейтін жігіттер ол қазір аз енді. Ренжімеңіздер, бәріне топақ шашып жатқан жоқ. Әділжан, сіздің эфирімізді ақтарып қарадыңыз ба негізі? Ләзаттың әңгімесі жайлы хабарыңыз бар ма? Ләзаттың өзінің басынан кешірген өмірлік шындығы бар. Иә, хабарым бар. Сіздің атаныңыз оны қаншалықты қабылдайды? Нақты ол жайлы әлі әңгіме болып маған айтылған жоқ, бірақ та... Әңгіме болса ше, не істейсіз? Әңгіме қылғанда әзірге білмеймін, оны сөйлесіп, өйткені мен жаңа айтып жатыр ғой, осы уақытқа дейін әкешім бетімнен қайтармай қалағанымды, сол көбінше істеген маған сенім артады негізі әкешім. Сенім артып, осы уақытқа дейін. Енді оның барлығы түсінікті ғой, бірақ әр ата-ана өзінің бабаласын бақытты болуын қалайды. Және де бәлкім бауыржаның айтып отырғанында дұрыс болар осы тұста, иә? Біріншіден жас мәселесі бар деген сияқты. Ал жас мәселесін ысырып тастасақ, Ләзаттың жалпы ер азаматтардан көрген қорлығы бар. Және оны қаншалықты сіздің ата-анаңыз қабылдайды? Ләзатты бақытты болуға лайық деп ойлаймын өзім. Әрине, әр адам бақытты болуға лайық. Ол түсінікті ғой. Бірақ ата-ананың ақпатасы бар деген сияқты. Осы жерде айта қояйыншы, негізі өте қызды құрметтейтіні, үйінде 5 бала екен, ұл бала. Соның да арқасы болар, себебі қарындас, әпкесі болмағасын, олар солай армандайды ол балдар үйінде, қарындасым, әпкем болсай. Қыз баласын өте құрметтейт, мен қасымда қатысушылардың кейбірлер... Ебір, әпкем болса деп кейген жоқ. Жоқ, енді, мен қыз баласын қалай сыйлайтынын айтып жатырмын да, бізде кейбір қатысушы қыздар араласып көрді ғой, сондықтан да өте қыз баласын құрметтеп. Әділжанға мен сіздің сөзің жеткізеді ситуация беріп атыр ғой просто саған. Түсінеміз, атаның сені қолдайды, саған сенім артады, сен ол кісілерін үмітін ақтағансың, сеніміне кіргенсің, саған сенеді. Бірақ дегенмен де, не болған білмеймін мен, бірақ Ләзат ханымның ер жігіттерден көңілі өте қалған, одан бөлік көрген қорлығы бар дейді да. Мен не қорлығы екен білмеймін, бірақ құдай сақтасын, пайдаланбасын не болса да. Енді, Әділжан, сенің айтып отқан сөзің бақытты болуға лайық деп атсың. Мақыл, лайық, бәріміз лайық біз бақытты болуға. Сен де, біз де бәріміз. Бірақ сен осы қызды, сол қорлықты, көрген қорлығын көрсіп қарамайым, мен бақытты қылам деп өзімдік сенімде отсын. Оған еркекше күшті. Бірақ ситуация берді саған. Атаңнан қарсы болған жағдайда. Көзің елестетші, екеуің күшті болып тұрсыңдар. Ләзат сенен түседі, сен Ләзат түсесің. Бірақ дегенмен де, атаңнан алтта кенеттім. Балам, біз қарсымыз деп. Сенің реакцияң не болады? Ләзат тастайсың ба? Немесе атаңнанға қарсы шығып, өзімдік айтарың бола ма? Соны білгіміз кеп тұр сізде. Дұрыс айтасың, бауыржан. Менің міндетті түрде ойлаймын енді, сол
ситуацияны қазір беріп отырсыздар, қазір айтылған ситуацияға қарай болашаққа көз жүгіртіп айтып көрейін, бірақ ол жердегі ситуацияға қарай сөйлеу басқа болуы мүмкін, оны жақсы білесіздер. Қазір айтылам, әкешеме түсіндіріп айтып, осы уақытқа дейін көп нәрсені түсініп, келісіп, түсіністікпен шешіп келе жатырмыз, айтып көрем. Ата-анама түсіндіруге тырысамын. Дұрыс қой енді, бірақ мен ләззатты уайымдап отырмын. Алаңдап отырмын ләззатқа. Себебі қазір қатысушыларымыздың жартысы ләззатты көндіруге әлек, менің түсінгенімдей. Ал көндірдік, мысалға, я, қыздың сізге деген сезімі пайда болды. Ал содан кейін сіз ата-анаңызбен қашан үлгересіз айтуға, хабарласып, кәдімгідей бұл жайлы сөз қозғап дегендей. Бұның шешімін алдын ала білуіміз керек. Ертең жарты жолда тастап кетпесіңізге кім кепіл? Ата-анаңызбен сөйлестіңіз бе жалпы ләззат туралы? Сөйлестім. Кешіресіз, мен сөзім бөлейін. Негізі мен оған өзім нақты айттым. Мен саған ондай үміт бере алмайын деп. Сондықтан да әділжаннан сұрай бермеңізші, өтінем. Себебі мен осы кешегі кездесуде айттым. Кешесі... Біздің мақсат сол ғой, қымбатты көрермендер, біз шынайы отбасын құрамыз. Екеуі бір-бірін сүйетін, түсінетін, құрметтейтін, екі жақта қарсылық білдірмейтін, себебі ата-ананың қарсы батасы деген өте ауыр зат. Қашанда ата-ананың ақ батасын алуымыз керек. Және де ондай қиындықтар туындамас үшін біз алдын ала оның барлығын ашып алуымыз керек деген сияқты. Ләззатқа енді ауыр тиіп жатыр менің қойған сұрағым. Негіз өзіміз сөйлесіп алып жатырым, сөйлесіп те алар едік. Ол сұрақ негіз бекер қойылды деп ойлаймын. Айтпасақ та болар еді ол жағын. Оны сөйлесіп алсақ та болар еді жеке. Оңашада. Бұл тақырыпты жабуды сұрап тұрсыздар ма сонда? Иә, бұл тақырыпты айтылмауын мен ләззаттың жеке басының ләззат қаламаймын. Жылай бермеңіз, жыласаңыз шашыңыз түседі білесіз бе? Шашыңыз ұстамасыз. Өмір тамаша несін жылайсыз ол? Болды, өтті, іштен бір қошемет тұрып шаттандырып қой. Грамм, бір минутта депрессияға, жылауға өміріңізде бөлмеңіз. Ондайға бөлмеңіз. Дұрыс айтасыз. Жарай ма? Жыламай? Нормально. Иә, рахмет. Күліңіз шыққан. Хей, мағыз. Ой, қызығай. Рахмет, қолдап кішкене. Өзіме де ауыр тиіп отыр негізінде. Бұндай ауыр сұрақты қойып неге қыздың сезімін ойнап жатырсыздар, немесе жүрегін ойламайсыздар деген сияқты. Біз де ойлаймыз. Мен алаңдап отырғаннан кейін, ләззаттың болашағын ойлап отырғаннан кейін сұрап отырмын бұл жігіттен негізі. Себебі алдын ала келісілу керек. Ертең айырылысып кетпеу үшін, ажыраспау үшін, жүрек одан да жаралы болмау үшін, оның барлығы осы үшін істеліп жатқан дүние. Біз сіздерден мұнда кәдімгідей мақтап, қолпаштап, қосып жіберу ғана мақсатымыз болса, ертең айырылысып кетсеңіздер, біз кінәлі боламыз ғой. Соны уайымдап тұрмын. Не болса да біз кінәлі сияқтымыз. Иә, мен де солай өзімді сезініп отырмын да, енді кезекті қатысушыларға берейікші. Айта ғой, Бекзат. Жаңа мына жерде бөтен брат айтып жатыр ғой ләззатқа. Брат деп айта берейін ба? Мен бауырым деп айтатын бар кейде. Қалай ұнайды саған бауырым? Бөтен бауырым деп берейікші әрине. Бауыржан деген дұрыс ау. Бауыржан деймін ба? Жарайды, бауыржан дейік. Ләззатқа айтқым келіп отыр, өтініш енді. Бұрынғыны еске алып, өзіңізге көңіліңізді түсірмей ақ қойыңыз. Кешегі үміткер маған келген ол да сол, оған да айтып жатырмын енді. Әрине эмоция болғасын еске келетін болар, бірақ та тек алға қараңыз, алды ойлаңыз деп мен де кеше оған айтқан болатынмын. Негізінде Әділжанға айтқым келеді, жасын 23-те ме? 23-те болсаң да тіпті оның қасында 35 жастағы, 40 жастағы жігіттер сенің жасаған іс жасай алмайтын болар. Барынша қызды қарату үшін барын жасап жатсын. Жаңа ләззат бірақ деп отырсыз ғой. Енді ол түсініп отырмыз, бәлкім қайтарғыңыз келетін болар, бірақ та айтарым, тағы бір мүмкіндік беріп көріңізші. Бәлкім шешім өзгеретін болар. Саламатсыз ба? Ұлданай, қайта ғой. Әділжан, саламатсыз ба, қош келдіңіз, тағы да айтам. Ләззат, сен не үшін келіп отқанды өзің білесің ба? Сен жасың келді, 37-сің дұрыс ба? 37-те отырсын, сонда ерекше болады. 37-те толмадым әлі, Ұлданай. 37-кенде әлі мені толасың ғой, сонда жігіттің серісі келіп отыр бұл қызы. Жігіттің серісі келіп отыр саған. Мысалы, бұндай жігіт бізге келген жоқ әлі. Емена, біз жас... Саған келді ғой, өзіңше отырдың ғой. Бір қарадында қойдың ғой. Мен бірінші айтып алам, мен сенің сөзің бөлген жоқпын. Ләззат, бұндай жігітті сен вообще
жібермеуің керек, себебі бұл сенің соншалықты өткен өміріңмен сені қабылдап отқан жан. Ал сен әжде отырдың ботадай боздап, не үшін жылап отқан мен вообще түсінбедім. Не үшін келіп отқанды өзің білесің ба? Олдан ай давление берме, Ләззатқа. Ләззат, мен саған айтамын, қазіргі уақытта давление берме. Қазіргі уақытта мен ойымша, мен сұрақ қойдым. Әділжанды жіберген дұрыс деп ойлаймын, өйткені өмір бойы басында неуверенность болып қалады да сенде. Жалпы дегенде жасқа бола, сенімсіздік болып қалады. Өйткені менің ойымша Ләззатты қолдайтын адам ол жас үлкен, денесі ірі, өзі Ләззатқа ұнайтын адам, иә? Әділжан, сіз өте керемет жансыз, бірақ сіз болашақта жас қыздарға қарайтын боласыз деп ойлаймын мен. Сондықтан Ләззат, қазіргі уақытта өзіне сен, өз жүрегіңді тыңдас, ал қатысушылардың айтқанына мән бермей. Жоқ, қазіргі уақытта жүрегін тыңдап керек жоқ сияқты. Дәлел дейді, қалай қандай жігіт екен. Ол кісі мына жерде, оны Әсем гүлде таниды. Мен де мысалы, ол кісі жігіттік тілегін көрсетіп жатыр мысалы. Махаббат жасқа қарамайды. Әсел, махаббат жасқа қарамайды, если 2-3 года разница. А если 12 жыл болса, конечно, қарайды. Әсел, сен сөзіңді бөліп өтейінші, сен айтып отырсың жаңа, саған ірі денелі үлкен жігіт керек деп. Мысалы, кім Ләззаттың жасының өзі 36-да, да, сондықтан Ләззат саған сонда 40-тағы шал керек пе? Мысалы, әп-әйбат жап-жас жігіт келіп отыр, істеген ісі, қоя тұршы Әсел, істеген ісі, сөйлеген сөздерінің барлығы 23-тегі емес, 30-дағы жігітке ұқсап отыр да мысалы. Сен неге оған мүмкіндік бермеске? Болашақта егер де Ләззат, ой құрсын, анау басқа қыздарға қарайды, или қайда жүр екен дегенде, ертең 50-ге келген кезде ол мысалы нешеде болады? 40-та болса, оның ойы өзгереді. Егер де ол өзіне қаламаса бұны, не керек саған басқа деп айтудың қажеті бар? 36-та болса да ертең өзіне лайықты, өзіне ұнайтын жігіт келеді деп ойлаймын. Назарбай, Аша ханым, айтсам бола ма? Осында дәл осындай жағдай мен өз өмірімде болған, осындай жағдай. Өзім 12 жас үлкен қызмен жүргем. Бірақ 3 жыл жүрдім мен, шынымды айтайын. Сөйтіп? Бірақтан келешегі болмайды, шын айтсам. Анам қарсы болды. Шындығын айтайын, мойындау керек. Туыстарыңыз қарсы? Қарсы болды, қатты қарсы болды. Мен жақсы көрдім. Әлге шейін шамал-шамал сезім бар, бірақтан ұмытамыз ғой, бәрі келеді негізі. Бірақтан ұмыттым, бәрі нәрсе уақытымен. Негіз, керек емес деп ойлаймын. Бұл нәрсе, өткінші нәрсе, бауырым, шындығын айтайын. Рахмет, жоқ, бағана Ұлданай айтып жатыр ғой, Ұлданай ренжімеш, бірақ қатты маған сөз көтермей ақ қой дауысты. Сен мен өткен өмірімді осы жерде отырып естідің, неғып отырсың, неге келдің деген сұрақты қоймай ақ қой. Жоқ, маған жауап қайтармай ақ қойшы, пожалуйста, сен маған жауабын. Түкте керек емес. Қатысушылар, неге давление бересіңдер? Адам и так та жылап отырған кезде, неге давление бересіңдер? Наоборот, қолдап жібермейсіңдер ме? Әділжанның алдында көтеріп жібермейсіңдер ме Ләззатты? Не деп отырсыңдар? Дұрыс, айтады негізі. Иә, Әлімжан. Бауыржанымызға қош келдіңіз тағы да. Бауыржанымызға қош келдіңіз. Қош көрдіңіз. Тағы да мен айтып өтейін. Ләззат, главный сендердің осы мен. Орысша мен сияқты екен ғой сен. Шашыма қараған адам болсақ, мен де орысша сөйлеймін. Айтып, главный не болды сонда? Мен алдында сол эфирді өзім қайталап көріп, орысша сөйлемеспін дейді, өзімше қосып қойдым. Әдемі. Мен жаңа өзім немді не істей алмай қалып жатырмын да. Жалпы Ләззатқа айтамын да, Ләззат, кешегі менің әңгімем осындай болған, Аша ханым сіз естідіңіз ғой. Иә, иә. Бірден үміт беруге, үмітті ойланып барып беру керек та, үмітті бүйтіп бере салуға болмайды. Сондықтан да үмітті ойланып барып беру керек. Одан адамның жүрегі жараланып қалуы мүмкін да. Міне жылап отыр өзі. Ол үш күн кездессе де, бір-біріне кішкене де болса бауырмалдық пайда болды да. Енді айтарым, екеулерінің қолдарында ғой, екеулерінің таңдауларын тек бір-біріне қатты үміт беріп қоймаңдар шынымен. Иә, ол дұрыс негізі. Мен кешірім сұраймын енді. Негізі өткен өмір ол адамға көзіне жас алады, ол қандай ауыр ситуация болады, жағдай адамда ол көзіне жас алады. Мен енді мына жерде отырып қатайып отыра алмаймын олай жасымды ұстап. Иә, қатысушылардың айтып жатқан дұрыс болар, бірақ та мен өз өзімді өйтіп алдай алмаймын. Мен неге 36-ға келдім екен деп, күшті жігіт өзімнен жасы ерекшелігі болса да барып қосылай кетем, неге? Гүлнар қазір айтып жатыр ғой, сағанда да келеді алдыңа деп. Мен жас айырмашылығы негізі шынымен де өте кедергі. Мысалы бауыржан өзіңіз де айтып отырсыз да, оның қандай болса да ата ана қатты оны ауыр қабылдайды деп ойлаймын. Қанша жерден болса да баласын қолдаса да, мен өзіме шын айтсам ол кедергі. Мен 3-4 жас болса көзімді жұма саламын.
жақсы деп талаптарды қыстыруға да болады бұл өмірде, мен білем. Бірақ ол 12 жас деген өте... Мен қоса кетсем бола ма? Атана қашан бақты, балалар бақты болған кезде дейді. Мен солай естігім, мен өзім атан емесім да. Бірақ енді дегенмен де үміт бергенде, негізі қатшылар қарасам, үміт берме, берме, үміт берген бұл жерде күнә сияқты да мен ойымша. Мен ойлаймын, үміт берілсе, сол үміт берілсе, сол үмітті ақтай алмаған адам өзінен көру керек. Ал негізі бұл жерге келген әр үміткерге болса да үміт беріп, бағын сынап көру керек сияқты. Үміт берген адам кінәлі емес. Махаббат қашан қай жерде ашылады, ешкім білмейді. Мысалы, шай ішіп отыр ба? Махаббат шай ішіп отырдың, қарап қалдың, пикет ағалдың, например. Болмаса бір ауыз сөзі жүрегіңе жетті, мінезіне ғашық болып қалдың, көркемдігіне ғашық болып қалдың деген сияқты. Және Ләззат ханым қазір енді пікірлер айтылуы мүмкін. Мен сізге өзімнің ойым, ініңіз ретінде айтайын. Махаббатта негізі ақылдың там хитрисін ештеңе қосудың қажеті жоқ. Махаббатты тек қана жүрек қосасыз. Жүрекпен ойланыңыз, жүрекпен жауап береді деп үміттенемін. Жақсы. Кішкене, иә, жауапта болсын, кішкене жауап беріп келе салайын. Сізге қарай аударайық. Иә, тағы кетейін деп отырған жоқпын Талдықорғанға. Алмас ағаның құрметіне болсын, тағы да Мұқағалидың өлеңін бір кішкене айтып жіберейін. Жақсы, иә. Мен нағыз махаббатты армандаймын, оны мен жоғалтып та алғандаймын. Ал қыздар арасынан ақ қуымды ажырата білмеген сормаңдаймын дейді. Өтінем сенен ғафу асыл жарым, көрсетпе тарпаң мінез тасынбағың, сен менен 30 деме құрмет ізде өртеніп жаңа-жаңа басылғанмын деп апамызға айтқан екен де Мұқағалидың, анамызға айтқан екен. Ал бұл жерде болмайтын салфеткіні алып барған Мелышты Ләззат оны қарайды деп айта алмаймын, өйткені жаңағы ол басылатын өткінші бір әрекеттер ғана. Ал бірақ менің қандай салмақты ойым бар екенін Ләззат біледі өзі. Дұрыс айтасыздар. Енді менің түсінгенім, бұл жерде таныстықты тоқтатқысы келіп отырған Ләззат және өздерінің ақылдасып әкелген тосын сыйлары бар екен біздің құрметімізге, көрермендерімізге. Кішігірім былай айтсам, мен ол әнді Әділжан машинасынан естігенмін, өте керемет ән. Сол өзім сондай ұсыныс тастадым кеше екеміз кездескенде, неге осы әнді айтпасқа. Енді мен кешірім сұрап қоям көрермендерден, қатысушылар ашам. Ондай өнерім бар екен демеппін мен? Ондай өнерім жоқ негізі, бірақ Әділжан мен қолдады. Көп тыңдағаннан кейін қатты, жаңа көлікте де көңіліме алып қалды. Үнемі тыңдалып тұрғаннан кейін естімеген екен Ләззат ол әнді, бірақ мен алдынан естіп жүріп сол әнге сол кездесу барысында қатты ойымыз кетіп қалды. Тура сол әннің сөздері, жалпы айтып тұрған мағынасы біз жайлы айтып тұрғандай болды. Сіздер жайлы. Біз жайлы баяндап тұрғандай болды ән. Ендеше тыңдайық. Қатты сүкпеңіздер деп айтқым келеді мен. Әрине, әрине. Жоқ, сол әнді біз енді кеше шамамыз жеткенше, одан кейін Ләззатқа қолдау көрсетіп, Ләззат айтқаннан кейін бірден дайындық бола алмады. Сондықтан бірден барып, шама жеткенше Ләззатқа жан жақтан көмектесіп, жазып сол әнді дайындаған болатынбыз. Ол әннің атауы өзі белгілі болып тұрған шығар, «Махаббат жасқа қарай ма» деген ән. «Махаббат жасқа қарай ма». Қателеспесем, Төреғали мен Мәдинаның әні, иә? Иә, Еділжан Ғаппасовтың әні. Орындайтын Әділжан және Ләззат Туғыл Шабала. Сол әнмен қоштасай. Микрофон. Микрофон. Әнді қоса беріңіздер. Саған қалай қолым жетпеді. Кәнәлі тек мені, болмашы өтпені. Сенің маған қолын емес, жасым жетпеді. Алтыным алайда, күміс талайға. Махаббат сезім жасқа қарай ма? Сен үшін салай ма? Мен үшін оңай ма? Ойнама махаббатпен абайла. Сезім гүл шығар, айтпасам тұншығар.
ең болмаса армандауға болатын шығар. Сезімде ұлы күш, табиғи құбылыс, бірақ арман өзіңе шақ болғаны дұрыс. Алтыным малайда, күвіміз талайға, махаббат сезім жасқа қарайма. Сезім жасқа қарай ма. Сен үшін салай ма, мен үшін оңай ма. Ойнама махаббатпен абайла. Алтыны малайда, жоқ деме жарай ма. Бетіңнен бір сүйемін қалайда. Жасын жекпейді деді, yeah? Ләзат. Расымен де жүрекке әмір жүрмейді. Махаббатпен ойнауға болмайды. Күйіп қаласың. Екеулеріңіз алдын ала дайындалып, осындай әдемі әнді туындыны шығарып келгендеріңізге рахмет. Демек, бәрі әдемі басталып, әдемі бітсін, әдемі аяқталсын деген пейілдеріңіз, түсінгенімдей. Рахмет. Әдіржан қолдады. Жарадыңыздар. Әр адам бақытты болуға лайық, расымен, иә? Бәлкім, білмеймін. Бақытты болуға лайық әр адам. Сен де бауырым бақытыңды тап, құдай қаласа. Сіз де бақытыңызды табыңыз. Бәріміз бақытты болайық, негізі. Қолдан келсе бақытты болайық, срочно. Дұрыс айтасың. Енді Ләззатжан біздің бағдарламамызда әрқарай өз үміткерін күтуді жалғастырады, қымбатты көрермендер. Ал Әділжанды да бір жағынан қимай отырмын, шынымды айтсам. Бәлкім редакциямызбен ойластыра отыра, бәлкім қатысушы ретінде ала жатармыз. Енді оның барлығы алдағы уақытта, себебі Әділжанмен келісім жоқ, өзімізде редакторларымызбен ешкіммен сөйлескен жоқпын. Өзіңіз жалпы қарсы емессіз бе? Қашаған? Естілмей қалып жатыр. Қатысушы болуға, егер ұсыныс болса, осы қалауым ұжымынан сізге, қатысушы болып қалатын ба едіңіз? Енді Ләззат өз шешімін айтып жатыр ғой, енді мен ойланайын. Жоқ, бұл сізге ұсыныс емес әлі, негізі сұрап атыр. Негізі, дұрыс айтасыз. Просто сұрап атыр негізі, ойланатын дүние, да? Ойланатын дүние, ойланып шешіліп. Я, мен негізі қолдайым, өте керемет жігіт өзінің жарын табу. Керемет жігіттен айырып отырсың. Нақты үйленуге дайын ба, Ләззат? Керемет жігіт. Нақты үйленуге дайын ба? Я, ол өте өзінің іс-әрекетін, ер адамға қасиеті тән. Мен сол үшін өте ризамын. Осында жігіттер көп болса екен деп айтқым келеді. Жақсы. Ал ендеше сізге сәттілік тілейміз. Иә, ішлеріңізге дұғай-дұғай сәлем айтып жіберейік өзімізді. Ләззат, жайғаса болады.